Белгілі журналист Дина Елгезектің пікірінше, халықты кекетіп жүрген халық қалауларының көпшілігі Нұр Отанның шекпенінен шыққан. Оның айтуынша, халықты басқарып отырған азаматтарының ел пікірмен санаспауы мемлекетті кері кетіретін қауіп төндіріс. Журналист бұл туралы желідегі парақшасында жазды. Шабалаңдама, жаман қатын дейді бір депутат, ашынып алаңға шыққан анаға. Тағы бір депутат, депутаттылықты 100 000 долларға сатып алдым деп салада қырғын шығарады. Енді бір депутаттар легі жуырда радикал ұлтшылдарға қарсы соғыс жариялады. Жоқ-жоқмен алысқан туыры Дон Кихоттар армиясы дерсің. Тағы бір депутаттан қарғысын естіп, күллі халық жағасын ұстады. Және ең қауіптісі бұлардың барлығы дерлік Нұр Отанның таңдаулы тұлғалары. Бұлар кімдер өзі? Рекет пе, экстремист пе, әлде шовинистер ме? Бізді кімдер басқарып отыр? Елдің дамуын тежейтін өте қауіпті тенденция. Ауғанстанға апарар тура жолдың төте бағыты, дейді Дина Елгезек. Бұдан бұрын журналист президент көмекшісі Ерлан Каринге сауал қойып, билікті қолдау мен мемлекетшілдікті шатастырмауды сұраған. Ұлтшылдық рухы жаншылған ұлтта мемлекетшілдік идеясы идеологияның түп қазығы бола алмайды. Және мемлекетшілдік дегеніміз билікті қолдау ғана емес, ел тағдырына алаңдау, билікке конструктивті сын айту. Оппозициялық бағыттағы халықты мемлекетшіл емес деп айыптауға болмайды, деген еді журналист Дина Елгезек. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.